Армысыздар, аса қадірменді көрермен қауым қашанда байрақты бәсекелерді өздеріңіздің назарларыңызға ұсынып келе жатқан Қазспорт арнасы өздеріңізді Қызылорда облысына шақырады. Қармақшы елді мекенінде ұлы жеңіс мерекесіне орай Кеңес одағының батыры Тәйімбет Көмекбаев атындағы самбыдан халықаралық мемориал өткен болатын. Қымбатты көрермен қауым, бүгін біз сіздердің назарларыңызға осы тартысты бозгілен бәсекесіндегі ең қызықты белдесулерді ұсынатын боламыз. Ендеше біздің арнадан алыстамаңыздар. Жалпы жарыс 10 жыл тұрақты түрде өтіп келе жатқаннан кейін мемориал атағы берілді. Кеңес одағының батыры Тәйімбет Көмекбаевты еске алуға арналған самбо күресінен халықаралық мемориал осымен 23 рет жалауын қармақшыда желбіретті. Биыл сыр еліне Моңғолия, Қытай, Грузия, Беларусь, Әзербайжан, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан мемлекеттерінен және Астана мен Алматы қаласынан еліміздің барлық облыс орталықтарынан 26 команданың намысын қорғаған 300-ден аса спортшы келді. Жарыс ерлер арасында 9 салмақ дәрежесі бойынша өткізілді. Егемендігімізді алғаннан кейін сонымен ілесіп тай-тай басып келе жатқан үлкен жарыс 23 рет өтіп жатыр. Жарыстың ерекшелігі. Онан кейінгі ерекшелігі жарыстың қазақтың енді мәдениеті, салт, әдет құрып салт-дәстүрі бірге келе жатқан елді мекенде өтіп жатқан жарыс. Оның үстіне енді елбасы президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша 5 топтамасы ел игілігіне жарап жатқан Астананың, Елорданың 20 жылдығы, Қызылорда қаласының 2 жылдығының аясында өтіп жатқан және әрине бәрімізге қуанышты бейбітшілік өмір алып келген 73 жылдығы жеңістің мәресінде өтіп жатқан үлкен ұлы жарыс. Ұлы Отан соғысына 1941 жылы қармақшы жерінен аттанған жас жауынгер Тәйімбет Көмекбаев ұлы жеңісте кеудесіне алтын жұлдыз тағып, Кеңестер одағының батыры атанып үлкен абыроймен елге оралды. 128-ші Псков атқыштар ротасы бөлімшесінің 553-ші атқыштар полкының 5-ші атқыштар ротасының бөлімше командирі кіші сержант Тәйімбет Көмекбаевқа 1945 жылдың 10 сәуірінде жанқиярлықпен көрсеткен ерен еңбегі үшін Кеңес одағының батыры атағы беріледі. Ер есімін ел есінде мәңгі сақтау мақсатында 23 жылдан бері қарай самбодан халықаралық мемориал өтіп келеді. Біздің елімізде бұндай ғұмыры ұзақ жарыс жоқ күрес түрлерінде. Келе жатқан үлкен ұлы Қазақстандағы ұшта құстың қанат талатын, жүгірсе аңның тұяғы иетін Қызылорда облысы Қармақшы ауданында Қорқыт жерінде ұл бабаға арналған түйе палуан жарысы. Түйе палуан жарысының тағы да бір ерекшелігі сырттан келген мемлекеттердің қазақ күресін дәріптеп осы күреске күресуі болып есептелінеді. Ел ордасында тағы да айтылып жатқан осы үлкен жарыс жақсылыққа баулайтын, жақсы тектілікке баулайтын біздің еліміздің қазақ исін көрсететін иман салауаты бар үлкен жарыс. Осыдан 23 жыл бұрын алақандай ауылда ұйымдастырылған турнир бүгінгі таңда үзіліссіз өтіп келе жатқандықтан мемориал дәрежесіне жетті. Халықаралық самбо федерациясының жарыстар өткізу күнтізбесіне еніп, самбошылардың асыға күтетін жарыстарының біріне айналды. Ең бастысы, бұл сын тек ауылдық жерде өтіп келе жатқандығымен ерекшеленеді. 23 жыл бұрын бастағанда біз осындай үлкен деңгейге көтерілдік деп ойлаған да жоқпыз. Бірақ әгі алғаш келгенде мұншама біз адамдарды жинай алған жоқпыз. Қалай өтеді мынандай дворец спортымызда болған жоқ. Бірақ бастадық, мінекей 23 жылдан бері қандай үлкен деңгей, жылдан жылға үлкен деңгей жоғарылап, халықаралық жаңағы күнтізбеге кіріп, бүгін міне 8 мемлекеттен келіп отыр 200-дей спортшылар. Бұның өзі осы 23 жылда жеткен жетістіктер дейміз. Бұл жерде әлем чемпиондары жүр, әлем чемпионатының жүлдегерлері жүр самбо күресінен. Енді қазақ күресінің майталмандары барлығы осында жүр, көріп отырсыздар. Осымен 23 жыл қатарынан ұйымдастырылған турнирде ел намысын шетел ареналарында абыроймен қорғаған талай тарландар түлеп шыққан болатын. Әлем чемпиондар Асхат Шахаровтың, Ерболат Байбатыров пен Азамат Мұхановтың және Дәурен Жайнақовтың да қармақшы бозкілемінде белдескендіктерін жергілікті жанкүйер қауым жадынан шығара қойған жоқ. Өткен жылы ғана қармақшы бозкілемінде белдескен Есет Қуанов былтыр самбодан әлем чемпионы атанған болатын. Осы жарыстың арқасында бір қармақшының өзінде бүгінгі таңда қазақ күресінен 2 әлем және 5 Азия чемпионы, самбодан әлем чемпионатының жүлдегерлері мен Азия чемпиондарының саны 10-нан асады. 70-ге жуық спорт шебері шықты. Бұл турнирдің басты ерекшелігі жергілікті халық самбоның барлық әдіс тәсілдерін жетік меңгеріп алған, төрешінің бұра тартуына еш жол бермейді. 2 күн бойы спорт кешенінде ине шаншар жер болмайды. Кәрі жасы бозкілем белдесулерін тамашалайды. Ұзақ жылдан бері Бұқара халықтың жүрегіне жол тапқан сынның тәрбиелік маңызы өте зор.
Өйткені танымал балуандардың өнеріне тәнті болған жеткіншектің бірден спортқа ынтасауады. Батырда сыра бармамын, айқындай алған арманын, жалындап келген жастарды жебесін баба аруағын деп ақын жырлағандай. Бұл жастарға жол ашатын үлкен турнир. Топ жарғандарға Қазақстан Республикасының спорт шебері атағы беріледі. Халықаралық самбо федерациясының жарыстары өткізу күнтізбесіне енген сын болғандықтан алыс жақын шетелдерден самшылар келіп белдеседі. Жарыс мәртебесі жыл сайын өсіп келе жатқандығын көзімізбен көріп жүрміз. Сондықтан да шалғайда жатса да бұл жерге шетелдік балуандар келіп күресіп шеберліктерін шыңдайды. Ақштан да балуандар келген болатын 1-2 жыл бұрын. Бұл мемориал жергілікті балуандар үшін жалпы осыға қатысқан самбошылар үшін тәжірибе жинақтауға таптырмайтын боз кілем бәсекесі. Екі күнге созылған боз кілем белдесулерінің қорытындысына келетін болсақ, 52 келіде өзбекстандық балуан бірінші орын алды. Финалда ақтөбелік Салих Шарип Ташкенттен келген қарсыласын ұтып жатқан. Тек белдесудің аяқталуына 3 секунд қалғанда есе жіберіп, күміс жүлдені місе тұтты. 57 келі салмақта шешуші белдесуде қос қазақстандық балуан бас жүлдені сарапқа салған. Алматы облысының өкілінен мықты екендігін байқата білген сыр елінің үміті Дамир Әбдібеков бірінші орын алды. Ол финалға дейін алдымен Оралдан келген қарсыласын ұтқан болатын, артынша шымкенттік балуанды да жеңген еді. Ал үшінші белдесуінде тараздық самбошыны да қапы қалдырып кеткен. Белдесулер өте қиын болды. Барлық белдесуім десем де болады. Әсіресе осы соңғы финалдағы белдесуім өте қиын болды. Азия чемпионы және де халықаралық дәрежедегі спорт шебері балуанымен күрестім. Өте қиын болды. Әдіс сапасымен жеңдім. Жарыс деңгейі өте жақсы өтті. 62 келіде шешуші белдесуде Беларусь және қазақ балуандары өзара шеберлік байқасты. Минскіден келген самбошы халықаралық аренада олжа салып, мол тәжірибе жинақтаған спортшы болатын. Алайда азулы қарсыластан қаймықпаған жерлесіміз білгенінен жаңылмай, ұпай саны бойынша жеңіске жетті. Нұржан Тілеубергенов финалға дейін 4 кездесу өткізді. Бұл салмақта қатысушылар да көп болды. Тілеубергенов алдымен Қырғызстаннан келген қарсыласын ұтты. Екінші айналымда ақтөбелікті жеңсе, одан кейін Атыраудан келген Абылай Түгелбаевтан да мықты екендігін байқатқан еді. Жақсы дәрежеде өтті. 4 қарсыласын кездесім. Барлығы жақсы дәрежеде қарсыластар. Қазақстанға жеңімпаз болып жүрген. Финалда Беларусь балуаны. Аллаға шүкір, қуаныштымын. Барлық бапкерлеріме алғысымды білдіремін. Ал 68 келіде тіптен тартысты белдесулер болды. Кіл мықтылар арасынан Азамат Шайкөзов жеңіске жетті. Қос қазақстандық арасында өткен финалдық белдесу көрермен қызығушылығын тудырды. Жеңіске жеткені спорт шебері атанатындықтан екеуі де аянып қалған жоқ. Бірақ соңғы сәтте Нұртуған Әбдісақиевтан Шайкөзов ұпай саны бойынша басымдылық танытты. Жеңіске жеткен спортшы шешуші белдесулерге дейін Қызылорда және Шымкент балуандарын ұтса, жартылай финалда кілем иесін жеңген болатын. Ақсында байқоңырлық балуан өте танымалды. Бірінші республикалық жарыстардың жеңімпазы. Өте мықты балуан. Бір-біріміздің әдіс тәсілімізді өте жақсы меңгергенбіз. Ұпай санымен жеңіске жеттім. 74 және 82 келі салмақ дәрежелерінде жерлестеріміз Әзербайжан және Өзбекстан балуандарымен бас жүлдені сарапқа салған. 74 келіде атыраулық Жандос Иманбаев Бакуден келген қарсыласымен шеберлік байқасқан болатын. Алайда Әзербайжанда ұпай санымен жеңіске жетіп бірінші орын алды. Ал 82 келіде жамбылдық Айболат Тынышбай Ташкенттен келген қарсыласынан ұтылып қалды. Ал 90 келіде қос өзбекстандық бас жүлдені сарапқа салды. Ал 100 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде өте шиеленісті белдесулер өтті. Бірақ бұл жолы Мақсат Исақабыловтың мерейі үстем болды. Бұл финалда өзінің байырғы қарсыласы Нұрым Сәлімгерейевпен бас жүлдені сарапқа салған еді. Бір-бірінің әдіс тәсілдерін жетік білетін қос балуан арасындағы белдесу тартысқа толы болды. Жыл сайын спортшылардың қарқыны жаңағы өсіп жатыр жылдан жылға. Осы Таймет Көмекбаев атамыздың жарысында осы 100 килограмм салмақта жеңіске жетіп осы жеңімпаз атанып тұрмын. Ақтық айқаста шыққан бауырым осы кішкентай кезімде осы бір залда бір тренировкеде жаттығып осы жаттыққан палуан, мықты палуан, Қазақстан чемпионы, Азия чемпионы, осы ең
қиын белдесу, сол кездесу болып та сипалады. Аласа ауыр салмақта қарағандылық Ерсін Мұхамеджанов жеңіске жетіп бірінші орын алды. Шеттен келген спортшыларға төл өнерімізді насихаттау мақсатында самбошылар белдесуі аяқталғаннан кейін қазақ күресінен түйе балуандар арасында бәсекелер өтеді. Биыл да еліміздің беткөстар сайып қырандарының барлығы қармақшы боз кілемінде белдесті. Түйе балуандар Руслан Әбдіразақ, Нұрым Сәлімгерей, Мақсат Исақабылов сынды өрендер белдескен. Сонымен қатар Өзбекстан, Моңғолия, Грузия және әзербайжандық балуандар да бас жүлдені сарапқа салған болатын. Әсіресе ширек финалдық Руслан Әбдіразақ пен моңғолиялық алып Даваниям Алтангерел арасындағы белдесу тартысқа толы болып, көрермен қызығушылығына бөленді. Жергілікті жанкүйер алдында жасында жарқыраған Руслан қарсыласын алып ұрды. Алайда артынша Руслан грузиялық қарсыласына есе жіберіп алды. Ал бас жүлдені Нұрым Сәлімгереев пен грузия балуаны сарапқа салған. Намысқа тырысқан Нұрым қарсыласын ұпай саны бойынша ұтып жарыс жеңімпаз атанды. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Ақтай қасында грузия балуанын жолықтым. Грузия балуан жамбас әдісіме ұтып осы жеңіске жеттім. Түйіп алған сайысында. Осы жеңімпаз болам деп мақсат қойып келдік. Осы түйіп алған өз жерімізді қалдырамыз. Сол мақсатымызға жеттік. Жеңімпаздар мен жүлдегерлердің барлығы қомақты ақшалай сыйлыққа ие болды. Бұл сынның негізгі мақсаты жергілікті жастардың спортқа деген ықыласын арттыру. Қалың бұқар арасында салауатты өмір салтын қалыптастыру болып табылады. Аса қадірменді көрермен қауым, біз сіздердің назарларыңызға Қызылорда облысы Қармақшы елді мекенінде өткен Кеңес одағының батыры Тәйімбет Көмекбаев атындағы самбодан халықаралық мемориалы туралы ақпарат бердік. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.